Армысыздар, қадірменді көрермендер, бүгінгі теледәрісіміздің тақырыбы Абай шығармаларын оқыту мәселесі төңірегінде болмақ. Абайды оқыту бұл біздің заманымызда қазір өзекті мәселенің біреуі. Абайды біздің оқытып келе жатқанымызға 90 жылдан асқан уақыт болған екен. Бұл арнайы мектептерде жүйелі оқыту кезеңдерін айтып отырмыз. Ал Абай қашаннан бастап танылды дегенде, Абай өзінің замандастарына, өз айналасына, өзі көз тірісі кезінде де танылғандығын білуге болады. Әсіресе Абай шәкірттері, балалары тарапынан жазылған естеліктерде, соның бірі Василия Абайқызының естелігінде, Абай өзі балаларын оқытып жатқан молдаларға өзі шығармаларын көшіртіп әкеліп бергендігі туралы айтылады. Яғни өз айналасында Абай сөзі жастарға, яғни жас буынға арналғандығын білдіреді. Абай өзінің оқырманын жақсы таныған, түсінген адам, кімге арнап отқанын сөзін білген. Сол себептен де Абай әсіресе мынау Крыловтан аударылған аудармаларын шәкірттерге, жас буынға арнағандығы көрінеді. Сонымен қатар Абай туралы жазылған естеліктерде әсіресе Абайдың мынау қайтыс болғанның 10 жылдығы, 30 жылдығында жазылған мына баяндамалар, Абай шығармашылығы туралы жазылған баяндамаларда алаш зиялылары да Абай шығармаларын қаншалықты өз заманында қадірлі болғандығын, бұл тыңға сол кірген жаңа бір екпін, жаңа бір рух екендігін айтып өтеді. Енді Абайдың бұл танылуы, оқылуы өз кезеңіндегі. Бұл бір жүйелі деуге келмейді. Ал Абайды біз жүйелі мектептерде қашаннан бастап оқыта бастадық дегенде, қазақ мектептерінің құрылған кезеңімен байланыстырамыз. Әсіресе 1930 жылдары қазақ әдебиеті пән ретінде енгізілді білім жүйесіне. Алғашында бұл қоғамдық пәндердің аясында болды. Оның қолтығынан шығып жеке пән ретінде оқытылғаны 1932 жыл. Осы 32 жыл Қазақ комиссариаты бекіткен бағдарлама фабрик, завод және колхоз жастарына деп жазылған бағдарлама еді. Сол бағдарламада Абайдың үш шығармасы енгізілген. Бұл «Болыс болды мінекей», «Бойы бұлған» және Крыловтан аударылған «Шегіртке мен құмырсқа» өлеңін «Шегіртке» деген атауымен берген, әрі төртінші сыныпқа берілген. Ал ол кезеңдерде мектеп 7 сыныптық болған. Естеріңізде болса, бұл 30 жылдар Абай шығармашылығына емес, жалпы қазақтың өзінің бір әдеби мұрасына деген үлкен бір күрестің, әсіре бір үлкен қиянаттың жасалған кезеңдері. Себебі 30 жылдар әдебиет майданында Абай шығармаларын оқытамыз ба, оқытпаймыз ба, жалпы Абай бізге керек пе, керек емес пе деген бір айтулы кезең болды. Бұл кезеңде әсіресе мынау 1928 жылы жазылған жаңа әдебиет журналында Шаймардан мен Ыдырысқа деп жазылған Сәбит Мұқановтың мақаласы бар. Бұл мақала атауы «Әркім өзінше ойлайды» деп берілген. Кейін Сәбит Мұқанов «Қаратақтаға жазылып қалмаңдар, шешендер» дегенде мақала жазған. Бұл мақаланың негізгі мазмұны әрине Абай барлық мұрасын терістеу бағытында жазылған шығарма болды. Себебі мынадай бір ойлар жазылады. Абай байшыл таптың өкілі. Абайдың байшыл таптың өкілі болғандығы неден байқалады? Бұл байларға, билерге арналған өлеңдерін ұстай алып, осыны біз байға айтып отыр екен деуімізге болмайды. Бұл кезең Абай заманы, бұл мына капитализмнің келген заманы, қазағын ауылына ауыл үй қона бастаған кезеңі дейді. Енді осы кезеңде Абайдың өзі сол жаңадан тексіз, затсыз байыған, әсіресе балақтағы беттің басқа шыққанын ұнатпаған, осындай көзқараста туған шығармалар еді дейді. Яғни мынау есеп, капиталистік кезеңнің өз есепті қажет етеді, ал есеп болатын болса, бұл есеп сауданы керек қылады, сауда білімді керек қылады, сондықтан да жаңадан оқып, жаңадан білім алған
байлардың жас буын балалары шыға бастады. Бұлар жаңадан байы бастады, байудың басқа түріне енді. Сол уақытта Абай осыларға арнап, осыларға жанашырлықпен жаза отырып, ескішіл бұрынғы мынау консервативті байларды сынады деген көзқарас береді. Абай қиялшыл дейді бір ойында. Абай қиялшыл, қиялшылдықтың өзі байлықтың бір көрінісі дейді. Немесе Абай жаңашыл дейді, бірақ жаңашылдығында сөз жоқ. Бұның жаңашылдығы бұл мына сол жаңа аристократтық байлықтың жаңашылдығы деп беретіні бар. Абай төңірегінде жазылған шығармаларда Кабуловтың мақаласын айтуға болады. Бұл да Абай ақынның философиясы менен ол туралы критика деп берілген мақаласы. Одан кейін Ыдырыс Мұстанбайұлының да Абай мақаласы шыққан. Бұлардың барлығы әдебиет майданындағы айқастан және бір-бірін терістеуден шыққан мақалалар болды. Бұл кезеңдерде әрине Абайды оқытуға, Абайды танытудың белгілі бір дұрыс жүйесі, дұрыс бағыты болды деуге келе қоймайды. Себебі Абай шығармаларының өз бірде кіріп, бірде түсіп қалып, әртүрлі сұрыпталып жүрді. Бұл кезде қалай оқытылғанын сол кездердегі шыққан, әсіресе 32-33 жылды жазылған оқулықтардан көруге болады. Бұл оқулықтарда Абайдың бір ғана бір мысалын айтып өтейін. Мысалы, мына шегіртке өлеңі деп берілген, құмырсқа мен шегіртке өлеңінде мынадай сұрақтар берілген екен. Абайдың дейді осы өлеңі бұрынғы қазақ шаруашылығына қабыса ма? Шаруа жөнінен шегірткенге кімді ұқсатуға болады, құмырсқаға кімді ұқсатуға болады деген сұрақ. Немесе қандай тұрмыстар дейді, қазір қанша ел отырықшы болды деген мектеп бағдарламасында, яғни мектеп оқулықтарында осындай сұрақтар жүр. Немесе болыс болдым мінекей шығармасын айта отырып, Абайдың мына мінез деген адам қандай адамның кейіпкері, немесе Абай бұл адамға қандай көзбен қарайды деген сияқты бірыңғай тұрпайы социалистік және нигилистік көзқарастардың болғандығын көруге болады. Абай шығармаларына қатысты бұл майдан әрине 30-шы жылдарменен толастаған жоқ. Әсіресе соғыстан кейінгі бір саябыр тартқан кезең 51-ші жылдары, яғни бұл майдан қайта жалғасты. Бұл кезеңдерде мынау жаңа әдебиет, әдебиетті қалай қараймыз, қалай оқытамыз деген уақытта, әсіресе Абай шығармаларын қалай сараптаймыз дегенде, бұл 51-ші жылы Абай шығармаларына байланысты үлкен бір талқылау өтті, айтыс өтті. Бұл айтысты Ғылым академиясы, Тіл және әдебиет институты, Қазақ совет жазушылар одағы біріктіре отырып жүргізді. Сол уақыттарда да Абай шығармаларына байланысты үлкен бір пікірлердің, даулардың болғанын көруге болады. Бұл енді Абай романының жазылған, Абай жолы романының жазылған кезеңі, бұл 47-ші жылдар жазылды дей тұрғанмен, 50-ші жылдар Абай шығармаларына тағы да осындай бір қырын келді деуге болады. Енді осы кеңестік кезеңдерде Абай шығармалары ұдайы оқытылып жүрді. Ол алмастырылып келсе де, бірінің орнына бір ауыстырылып отырса да, жалпы мәні мазмұны оқытылды. Әсіресе бұл Мұхтар Әуезовтің өзі жазған әдебиет тарихы еңбегіндегі Абай шығармаларын топтастыру, жүйелеу, осын түсіндіру бағытындағы негізгі материалдар кірді. Сонымен қатар Абайдың бірнеше шығармаларын кіргенін байқауға болады. Әсіресе қандай шығармалар енді дегенде, аңшылық туралы, Шоқпардай кекілі бар, Қамыс құлақ, Жазғытыры, Жазғы өлеңдері беріліп келді. Бұл 5-ші, 6-ші, 7-ші сыныптарда оқытылып келді. 39-ші, 40-ші жылы бағдарламаларда Әсемпаз бол мәрнеге, интернатта оқып жүр, Жазғытыры деген қатарлы өлеңдері оқытылды. Сонымен қаса 5-ші сыныптарда, 6-ші, 7-ші сыныптарда Ғылым таппай мақтанба, Қараш жел 90 мен сол бір ай, Бой болғаң, Өзгеге көңілім тоярсың сияқты өлеңдері оқытылып жүрді. Негізінде алып қарасақ, бұл шығармалар Абайдың би болыстарға арналған, соларды сынаған өлеңдері бір қатар кіргізіліп келді, сонымен қатар ғылым білімге арналған өлеңдері енгізілгенін байқауға болады. Сонда Абайды ағартушы ретінде таныту және бұл ескішілікті сынаушы ақын ретінде таныту жағы басым. Одан кейін бұл жылдары Абай шығармалары зерттелді. Бірнеше еңбектер жарияланды. Осы еңбектердің қатарында да Абайдың шығармаларының дені көбірек мына Абай жалпы шығармашылығының орыс әдебиетімен байланысы.
батыс әдебиетімен байланысы, Пушкині, Лермонтовпенен байланыс тұрғысында зерттеулер бұл жандана жүргізді. Неліктен? Себебі мынау кеңестік идеологияның, әсіресе мына тап өкілдерінің негізгі идеясының қуатталғандығы және осыған ыңғай таныту, осыған ыңғай беру жағында көбірек зерттелгенін байқауға болады. Әрине, әр нәрсе уақытында, бұл мүмкін қазір біздің бір ғасыр өтіп кеткеннен кейін біздің айтуымызға оңай шығар, бірақ сол кезеңдерде Абайдың өзін арашалап қалу, Абайдың өзінің шығармаларын оқытудың өзі бұл үлкен тәуекел, әне үлкен шүкіршілік ретінде танылдау деген ой қорытуға болады. Сондықтан да Абайдың орыс зиялыларымен байланысын зерттеу бұл сол заманның сұранысына лайық жасалғандығын көруге болады. 60-шы жылдары Абай шығармаларын оқытуда біршама жандана жүргізілген жұмыстардан қарауға болады. Бұл негізінен Ыбырай Алтынсарин атындағы білім институтының құрылуымен және мектеп бағдарламалары, оқулықтарының белгілі бір жүйесі жасалып, бұл ұдайы бір қалыпқа түсіріліп, ұдайы шығуымен байланыстырамыз. Негізінде Ыбырай Алтынсарин академиясының құрылуы білім беру саласына көп серпіліс, үлкен өзгерістер әкелді. Әрі бұл жұмыстың жүйелі жүргізілуіне ықпал етті деуге болады. 60-шы жылдары Абай шығармалары 5-ші сыныптан 6-шы, 7-ші, негізінен 10-шы сыныпқа дейін әр сынып бойында дамытылып, оқытылып келді. Әрине, 2-ші шығармасы 5-ші сыныпта оқытылса, 6-шы сыныпта, 7-ші сыныпта да әр шығармалары оқытылды. Енді осы кезеңдерде Абай шығармаларын 10-шы сыныптар монографиялы оқыту үрдісі қалыптаса бастады. Яғни 10-шы сынып Абай шығармашылығын тұтас қамту, тұтас қарастыру, оның өмірбаянын өту, өмірбаянымен қоса Абай шығармаларының мына батысы, шығысы мәселелерін қамту, және Абай шығармаларындағы әр түрлі білім тақырыбы, өнер тақырыбы, саяси әлеуметтік мәселелердің қозғалуы деген сияқты тақырыптарды белгілі тақырып жүйесінде қамти отырып, осыған жазылған оқулықтар, әсіресе Серік Смайлы Қербаевтың оқулықтарын, Мақбұровтың оқулықтарын көруге болады. Жоғарғы сыныптарға жазылған оқулықтарда бұл мәселелер қамтылып келді. Енді жалпы мазмұнын қамту жағына келгенде 60 пен 90-шы жылдары бұл Абай шығармаларын оқытуда белгілі бір методологиялық, әдіснамалық жүйесі түгел тұрақталып, белгілі бір жүйеге түсті демеген күннің өзінде сол Мұхтар Әуезов көрсетіп берген тарихи курсты оқытудың бағытында Абай шығармалары біршама қамтылғанын байқауға болады. Кейін мынау 80-ші жылдар, 85-ші жылдары бұл кезеңдерде білім беру саласында әр бір жылы мына бағдарламаны жетілдіріп отыру және оқулықтарды жаңалап бастырып отыру жұмыстары әр 5 жылда жүріп отырды. Сондықтан осы кезеңдерде де әр түрлі өзгерістер болды. Мазмұнынан бүтіндей алып тастап немесе бір өзгертті демегеннің өзінде белгілі бір бірең-сараң шығармалары ауыстырылды дегеннің өзінде де бұл кезеңдерде Абай шығармалары оқытылып келді. Енді әрине, Абайды тек қана мектепте ғана емес, жоғарғы оқу орындарында оқыту тарихы да бар елімізде. Әсіресе 90-шы жылдарынан бер қарай жекелеген жоғарғы оқу орындарында Абай тану курстары жүргізілді. Бұл курстардың әрқайсысы, енді сол әр оқу орнының жасаған силабустарына қарайтын болсақ, көбісі ақпарат беру, ғылыми зерттеу бағытындағы оқыту болды. Абайдың өзін түгел сыни пайымдау зерттеу емес, көбірек ақпарат беру бағытында екендігін айтуға болады. Ал қазір 21-ші ғасыр бізге оқуды функционалды деңгейге түсіру деген мәселені көтеріп отыр. Егер де ақпарат қазір өте көп, ақпарат ағынының барын игеру тек қана осыны кәдеге өзінің күнделікті өміріне, өзінің танымына, өсуіне, дамуына бағытталмаған, қолданылмаған ақпарат, бұл өлі ақпарат деуге болады. Сондықтан да оқытуда бұны функционалды деңгейге көтеру керектігін айтқан болар едік.
Енді жалпы алғанда Абайды оқыту, мынау белгілі бір серпін Абайды оқытуда. Абай тұлғасының, жалпы Абайдың белгілі бір үлкен мерейтойлары қарсаңында байқалатын сияқты. Әсіресе Абайдың 150 жылдық мерейтойы бұл ЮНЕСКО көлемінде аталып өтілді. Осы уақытта республика көлемінде көп іс-шаралар қолға алынды. Соның бірі үлкен съез өтті, мына мұғалімдердің үлкен форумдары өтті. Осыларда да Абайды оқыту мәселесі қалай болу керек, Абайды зерттеу мәселесі қалай болу керек деген көп пікірлер туындады. Енді бұл кезеңдерді әрине Абайдың негізгі осы кезеңдерде жазылған Абайға байланысты зерттеулердің өзі осы Абайдың 150 жылдық қарсаңында тек қана зерттеушілердің аты жөнінен тізілген библиографиялық көрсеткіштің өзі бір том еді. Қазір ол мүмкін 2 том немесе 3 том болды деуге болады. Себебі ақпарат күнделікті ауысып, өзгеріп, бұл өте қарқынды дамып отқанын білеміз. Енді үлкен бір серпіліс бұл Абайдың 175 жылдық мерейтойы қарсаңында болды. Бұл да республика көлемінде президенттің өз үлкен үкімет қаулысы менен қаншама іс-шаралардың жасалу керегін, яғни Абайды оқыту керектігін аса баса назарға салған, аударған осындай бір үлкен серпіліс деуге болады. Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан мақаласында президент Абайды ұлтымыздың мәдени капиталы ретінде оқыту, насихаттау керектігін атап өтеді. Сонымен қоса ұлттық болмыстың үлгісі, мемлекет мүддесі дей отырып, толық адам концепциясын шындап келгенде өміріміздің кез келген саласына, мемлекетті басқару, білім жүйесінің, бизнес, отбасы институттарының барлығының негізгі тұғырына айналдыру керек деген өте бір жақсы мәселені көтерді. Яғни жоғарғы оқу орындарында біз Абай шығармаларын оқытып жүрміз дейтіні де бар. Дей тұрғанмен Абай шығармалары жоғарғы оқу орындарында енгізу керек дегенмен бұл барлық жоғарғы оқу орындарында бірдей еніп кете қойған жоқ. Абай шығармаларын оқытуда негізгі ұстанымдарды негіздеп алу керек. Яғни жүйелік ұстанымы, саналық ұстанымы, жеңілден күрделіге жүргізілу, шығармашылық бақыттылық ұстанымы. Яғни осы ұстанымдар, интеграциялық ұстанымдардың барлығын негіздеу керек. Және Абайды оқытуда негізгі бағыттары бұл тұлғатанымдық бағыт, тілтанымдық бағыт, және дүниетанымдық бағытта осы арналарға қарай бағытталу керек деп ойлаймын. Негізінде тұлғатанымдық бағыттарда бастауыштан бастап Абайды оқыту керек. Әсіресе бастауыштарды бастауышта оқытқан уақытта Абай туралы айтылған мынау естеліктерді оқыту идеялары айтылып жүр қазір. Бірақ бұл жерде де сұрақ туындайды. Мына Абайдың өзің шығармасын оқып түсінбеген жас бала Абайды туралы айтылған аңыздарды, бұның көбі естеліктер болғанмен, бұның көбісі аңыз. Аңыз дейтін себебіміз бар, бұның шындығы бар. Аңыз болғаннан кейін бұның қосылған көркемделген тұстары бар. Мына айтушының өз тарапынан қосқан тұстары бар. Осының бәріне көзді ашып, жаңа ауызды ашып, көзі жұмып тамсану ғана емес, Абай шығармаларын өзін оқып, негізгі тұжырымдарын алу маңыздырақ. Сондықтан Абай шығармаларын қандай да бір ата туралы тамсану емес, яғни Абай шығармаларын негізгі тұжырымдарын бала өзі түсініп алғаннан кейін ғана негізі бұл адамға сіңеді ғой деймін. Абайдың өзі айтады. Мынау ақыл мен ойлап білген сөз бойға шықпас сырғанар, ынталы жүрек сезген сөз бар тамырды қуалар дейді. Тағы да айтады, ұқпасың үстірт қарап бұлғақтасаң, суретін көре алмасың көп бақпасаң. Көлеңкесі түседі көкейіңе, әр сөзін бір ойланып салмақтасаң дейді. Сонда Абайдың әр сөзін ойланып салмақтау аса маңызды. Енді Абайдың қарапайым шығармалардың өзінде де сөз түсіну жағы біз үшін қиын. Біз оқытып отқан кез келген дүниені қой бас бұрын біз қайда қоямыз? О жерде орын қандай деген мәселені қараймыз.
әдетте. Ал енді Абайды біз кімге оқытып отырмыз? Әрі онда қандай мазмұн бар ол оқушыда, немесе сол тұлғада деген мәселені екшеп, елеп алмай, Абайды оқытам деу қиындық келтіреді. Мұндай жағдайда біз қазіргі келіп жатқан жас буын, мынау қазір жасы 50-ге, 60-қа, 40-қа жеткен, мынау кеше кеңес кезеңін білім алып шыққан, Абайды біршама оқыған, мазмұнын білген буындан көрі қазіргі жас буын, әсіресе жаңартылған мазмұнды оқып келген, мына санаулы ғана шығармасын оқып келген жас буын Абайдан нені түсініп келді, нені біліп келді деген мәселеге назар аудару керек. Бұл ол балалардың тілі қандай? Қазір жасыратын жоқ, мына әдебиетті оқытудың, мына кітапты оқытудың бәсең тартуы, бұл енді тек Қазақстанда ғана емес, бұл әлемдік үрдіс, әлемде танылып атқан, мынау жаңа технологияның, жаңа интеллектінің келгеніне байланысты, мынау әртүрлі альфа ұрпақтар дейміз, осындай ұрпақтар келіп жатқан уақытта біз оқыту мәселесін, балалардың тілін ескермей, оның түсінетінін, әрі 19-шы ғасыр тілінің мына сөз саптаудың, ой құрылымдаудың өзгеше екенін ескермей, бүгінгі балаға, бүгінгі тілді ұрпақтарға оқытуда негізгі шарттарын жасап бермей оқыту қиындық соғады. Мысалы, ала жылан аш бұға күпілдік тұр дейді Абай. Немесе, бақасқа бола үйренбе дейді білімді. Бақас деген оқытып отырғанда балалар сұрайды, бақас деген не? Бақталастықтың басқа формада келіп тұрған сөз екенін ажырата алмау. Немесе бір екі қара табылса ғана осы маған малға бөгі қалғансып дейтін Абайдың қара сөзінде, 30-шы қара сөзінде келетін осы сөзді қара деген сөзді түс деп танитын балалар көп. Бұл енді жай мысал үшін ғана айтып отырмыз. Немесе бір ғана Абайдың шығармаларының ішінде мысалы, жүректе қайрат болмаса ұйықтаған ойды кім түртпек, ақылға сәуле қонбаса хайуанша жүріп күнелтпек, аспаса ақыл қайраттан тереңге бармас үстірттер, қартыңның ойы шау тартқан әдеті жүйеніп күңгірттер дейді. Осы өлеңнің соңғы шумағындағы сөзді бала емес ересек ақан адам түсіну үшін де Абайдың негізгі болмысын түсіну керек. Абай шығармаларын біз жаңаша зерделеп, жаңаша түсінетін уақытқа жеттік. Айтулы ғалымдар Мекемтас Мырзахметов, Тұрсын Жұртбай, тағы сол қатары талай ғалымдар қазір жаңаша пайымдауда. Асан Омаровтарды айтуға болады. Сонда Абай өз заманында тек қана ескішіл байды болысты ғана сынады деген көзқарастан біз қайтатын уақыт келді. Абай өз заманында мына Ресей, отаршыл Ресейдің саясатын жақсы түсінген, мысалы, өтірік шағым толды ғой, өкінер уақытың болды ғой дейтін өлеңдері арқылы, қара сөздері арқылы, немесе заң ережелерін жазу арқылы мына қазақ құрылым елінің қалай бұзылғандығын, қазақ ортасының адам мінезінің қаншалықты бұзылғандығын өте жақсы түсінген, әр сақты жасаған. Ендеше Абайды оқытудың жаңа әдісі, жаңа методологиясы құрылу керек. Бұны негізінен қалай беру керек дегенде, тұлғаны қалыптастыру бағытында әсіресе білім алудың шарттары, мына өнімді еңбек идеялары, Абайдың мына әлеуметтік ортада мысалы жігіттер ойнарсан күлкі қымбат шығармалары, әсіресе мына жасөспірім емес жеткіншек тен өтіп жасөспірімге келген балалардың өз әлеуметінде өзін қалай ұстау керек мәселелерін келгенде, бұл таза адами негізгі концепциялар, осылардың негізгі тұжырымдары. Осыларды дұрыс жүйелеп беріп оқытатын болсақ, осыған байланысты оқу мазмұнын іріктеу өз алдына бөлек, Абайды танытудың, оқытудың, Абай ойын зерделеудің негізгі механизмдерін дұрыс жасай біліп, бұны пәндік интеграцияда оқытатын болсақ, Абай менімше қазіргідей тілмаш арқылы, біз қазір Абай мәтінін түсіндіру үшін жасыратын жоқ, қазаққа тілмаш болып отырмыз. Ал шын мәнісінде олай емес, Абай өзі сөйлеп тұр. Абай өз шығармалары, өз зердесіне жететін, сыни пайымдайтын, Абайды оқытқан уақытта зерттеушілік әңгіме жүргізе отырып, сұхбатқа түсе отырып, аналитикалық сұхбат жасай отырып, белгілі бір эмпатиялық диалог жасай отырып, оқытқан уақытта Абай өз шығармаларын жалпақ жұртқа түсінікті етеді ау деймін. Сондықтан да Абайды оқытудың, мына әсіресе мектеп буынында қалай оқыту керек, бұны қалай жүйелеп береміз, сосын жоғарғы мектепте Абайды оқытуда көп дүние бар. Абайды зерттеу
кезінде Мұхтар Әуезов те айтқан, мен шөміш деп қана алдым, Абай телегей теңіз деп. Ендіше Абайдың телегей дүниесінде көп ой жатыр. Осы ойларды оқытуда Абайдың әдебиетте, әсіресе әдеби процеске әкелген жаңалығы, Абайдың жасыратын жоқ тек батысы зерттелді, ал шығысын неге зерттемейміз, ішінара зерттелсе де бұны оқу үрдісіне неге қоспаймыз, немесе Абайдың өз жұртынан, мынау өз топырағынан нені алды Абай деген дүниелердің барын зерделеп оқыту жағы бізде кемшін. Осы мәселелерді жүйелеп оқыту бұл қазіргі күннің ең өзекті мәселесі. Осы мәселелерді шешсек қана біз Абайды оқыту арқылы мынау әлемдік білім кеңістігіне ұялмай шығуға болады ау дейді.